Құрметті қазақ дейтін қабырғалы халқым, мен Бұқар жырау аудандық мәдениет және тілдерді дамыту бөлімінің басшысы Оспанов Айдар Әбікенұлы. Фараби даналық атты челленджді аудандық мәслихаттың хатшысы Асхат Сағадиұлынан, сол сияқты орталық кітапхананың аға библиографы Іңкәр Қанатқызынан қабылдай отырып, осы мәслихаттың депутаты Артықбаева Сәуле Жақсылыққызына, сол сияқты жұмыспен қамту орталығының директоры Нұргүл Рахметолла қызына жолдаймын. Фараби бабамыз айтқан екен: егер ісің оңсын десең, сол істің маманы бол. Егер даңқың шықсын десең, көпшілік адамы бол деп. Құрметті ағайын, әрқайсымыз өз ісіміздің шебері болайық. Қазаққа тән керемет мінез, көпшіл болайық. Сонда бізді дау да, жау да алмайды.